Президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың республикалық қоғамдық штабының мүшелері Қостанай және Ақмола облыстарына барды. Онда сайлаушылармен 60-тан астам кездесу ұйымдастырды. Қоғамдық штаб өкілдері алдымен Қостанай облысының Әулиекөл ауылында өрттен зардап шеккен жергілікті тұрғындармен кездесті. Үгіт насихат науқаны басталғаннан бері Қасым Жомарт Тоқаевты қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық штаб өкілдері ел аумағында 10 мыңнан аса іс-шара өткізді. Аймақтардағы сайлаушылармен кездесу барысында ең шалғайдағы елді мекендерді толық қамтуды мақсат еттік. Қостанай облысына келіп, ең алдымен осы өрт шалған Әулиекөл ауданының жағдайын білу үшін сіздерге ең алдымен келіп отырмыз. Бұдан соң штаб мүшелері Қостанай жұртшылығымен жүздесті. Онда сайлаушыларға әділетті өңірлік саясатты қамтамасыз етуге бағытталған сайлауалды бастамалар түсіндірілді. Жиыннан соң кандидат жақтастары Қостанай өңіріндегі Агромаш холдинг пен Баянсұлу кәсіпорындарының еңбек ұжымдарымен кездесті. Штаб мүшелері насихат жұмыстары Ақмола облысында жалғасты. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің студенттерімен және профессор-оқытушылар құрамымен жолықты.